Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Нұргүл, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай дайындалатын дәмді, керемет бризоль тағамының рецептімен бөліскім келеді. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, бірге жасап көрсеңіздер болады. Ешқандай тоңазытқышта қатырудың қажеті жоқ, жай ғана өте оңай әдіспен жасаудың жолын көрсететін боламын. Ең әуелі таза ыдысымызға бір жұмыртқаны және 2 ас қасық тартылған етімізді салып, татымына қарай тұз, бұрыш, дәмдеуіштер қосып, жақсылап бір келкі болғанша араластырып аламыз. Осы массадан бізде бір бризоль дайын болады. Сіздер отбасы мүшелерінің санына қарап жасасаңыздар болады. Енді дайын болған массаны қызып тұрған табаға шамалы май құйып, тура құймақ тәріздес етіп пісіріп аламыз. Табамызға құйып, қасықтың көмегімен жайып шықсаңыздар да болады, немесе құймақ тәріздес жасасаңыздар болады. Дәл осылай жайып, бетін жауып, 5 минутқа ең төменгі отқа қалдырамыз. Толық құрамды описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Сол жерден қарап жасап көрсеңіздер болады. Енді келесі бетіне ауыстырып, екінші бетінде қызартып пісіріп аламыз. Арасы толық пісіп шығады. Осылай бризольдарымызды жасап дайындап аламыз. Достар, менің каналымда түрлі тағамдардың, салаттардың рецепті бар. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта түрлі дәмді, қолжетімді рецептермен бөлісіп отыратын боламын. Міне біздің бризольдарымыз дайын болды. Енді оны дастарханға тарту үшін ортасына майонез, кетчупты жағып, қалауларыңыз бойынша қызанақ, қиярды майдалап, текшелеп турап алдым. Сонан соң оның ортасына салып, рулет тәріздес орап дайындаймыз. Бризольдің гарниріне күріш пісірдім. Күрішті шашыраңқы әдемі етіп пісірудің менің каналымда рецепті бар. Сол жерден қарап жасап көрсеңіздер болады. Немесе описаниеға ссылкасын қоятын боламын. Сол жерден қарап жасап көрсеңіздер болады. Дәл осылай тура видеодағыдай бризольдарымызды рулет тәріздес етіп орап дайындап аламыз. Өте дәмді, жасалу жолы өте оңай, сәтті рецепттердің бірі. Міне біздің бризольдарымыз дайын болды. Гарнирге күріш және көкөністерді турап ұсындым. Өте керемет, дәмді, тойымды болып шықты. Жасалу жолы да өте оңай, аз уақытта дайын болады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Достар, егер видео пайдалы болған болса, лайк басып, пікір қалдыруды да ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін тамашалағандарыңызға рахмет. Ас болсын!